12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қазақ дәстүріндегі ақ кимешекті әже мектебі қашаннан ұлт дәстүрінің алтын арқауы тәрбие бастауы. Тұтас бір әулетті мейірімімен шапағат шуағына бөлеп, өткен өмірдің ащы сабағы мен тәлімді тағылымын ұрпағына үлгі еткен мейірбан әжелеріміз аз емес. Солардың бірі Құнанбай Өскенбайұлының анасы, Ұлабайдың әжесі, көкірегі зерделі, кең пейілді, кемел парасатты Зере ана. Абайдың өлең жырға деген әуестігін ширықтыра түскенде, оны алғаш болып байқағанда әжесі Зере болды. Зере әже 1785 жылы дүниеге келіп, 1873 жылы дүниеден озды. Зеренің азан шақырып қойған есімі Тоқбала. Әкесі Бектемір Найман ішіндегі Матайдың Қойгел руынан шыққан сыйлы адам болған. Бектемірдің Жанәлі есімді ұлы, Тоқбала есімді қызы болған. Зере немерелер ішінде Ибрахимді ерекше жақсы көрген, қойынын алып жатқызып, еркелете, еркіндете өсірген. Мейірбан әже немересіне Абай деген аяулы ат қойса, туған анасы мен кіші шешесі Ибрахимді Телғара деп атаған. Абай жол эпопеясының бір тұсында Зере туралы бар Ырғызбайдың анасы өзінің ашуы тіпті қатты, томырылып кетсе тіпті Құнанбайды да қорқыту қолынан келеді деп айтады. Міне осыдан ақ көруге болады емес пе, анасының баласына ықпалы қандай екен. Тегінде Құнанбайдың шешімін Зере ғана бұза алған. Сондықтан көлденең Құнанбайға ісі түсіп келген кісілер алдымен анасына жолығады екен. Зереден көсем, шешен, мырза Құнанбай туылса, Құнанбайдан дана данышпан Абай туады. Олай болса, құрметті оқырман, қолындағы жинақ Ұлы дала арулары сериясының ұрпағына ұран болған аналар атты үшінші кітабы. Бұл кітап жинақта ұлы аналарымыз, аңыз, абыз аналарымыз жайында жазылған. Кітап көпшілік оқырман қауымына арналады.